Эфирда Татарстан хабарлары программасының бәйрәм чыгарылышы студиядә сезнең белән мин Фәнис Камал. Хәерле кич һәм бүген булачак темалар хакында кыскача. Көтелмәгән бүләк. Матурам. Рәхмәт сиңа, Фәнис, зур бүләк өчен 8 март мәртәбәле. Ничек 8 март гаилә бәйрәменә әверелгән? Айгөл Бадретдинова репортажында. 70 ел дауамында 8 март есемін ерткен колхозда қолығара қотын қызлар бәйрәмін нешек белгілі бөтелер. Романтический болсын еме? Истәрі шығып тұрға. Истәрі шығып тұрсын. Орша районынан бұл хақта толырақ Нияз Рахман. Алар бәйрәм күнді де әште. Вызывқа шоқырушылар бәйрәм білі құтлайлар. Руслан Құстындинов репортажы. Язның иң беренче һәм җылы бәйрәме бүген бөтен дөнья халыкара хатын-кызлар көнен билгеләп үтә. Туташ ханымнары хисләргә төрә матур сүзләр белән җылыта кочакка ала торган бәйрәм. Безнең илдә ул иртәдән кичкә кадәр чәчәк бәйрәмнәре, бәйрәм концерты үзенчәлекле чаралар белән үрелеп бара. Быел көне дә бик матур килде. Россия президенты Владимир Путин гүзәл затларга бәйрәм котлавы юллады. Ил башлыгының матур теләкләре шигырь юлларына салынган. Я знаю, что все женщины прекрасны. И красотой своей, и умом, еще весельем, если в доме праздник, и верностью, когда разлука в нем. Покуда жив, я им молиться буду, любовь иным восторгом предпочту. Господь явил нам женщину как чудо, доверив миру эту красоту. Татарстан президенты Рустам Миннеханов та республикада яшәүче гүзәл затларга матур теләкләрен җиткерде. Кадерле хатын-кызларыбыз, сезне шын күңелдән хатын-кызлар бәйрәме белән котлыйм. Һәммәгезгә дә исәнлек, саулык, тынычлык, гаилә бәхете, балаларыгызның игелеген күрә-күрегез. Без сезне яратабыз, сезне хөрмәт итәбез. Сезгә иң зур уңышлар. Соңрак Рустам Миннехановның инстаграмында тагын бер үзенчәлекле котлау барлыкка килде. Күңелләрнең түренә үтеп кирип, әниләрнең күз яшьләрен чыгара торган видео язма. Все, бабламы? Да, давай! Мама! Мама, я всю жизнь доставлял тебе много хлопот. Не ложился спать вовремя, не ел кашу. Теперь я все понял, ты заботилась обо мне, но теперь я мужчина, и я буду заботиться о тебе. Меня ротам сильны, они! Ура! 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 Бүген бөтен Россия сөйіклілеріміз сізге деген шараға қошылды. Кім ғана, қойда ғана, нешік ғана құтламай, ир кіші тұрмышында қатын қыз нендей ұрынны олып тұра, қамаларының тілеклері нендей. Ир егітлерден сұраштық. Жәннәт ашқышы әнелер аяқ астында. Мен аларының барсында әлігі бәйрәм білін шын көңілінен, Камал театр есімінен, һәм өзім есімінен тәбірі кетесім келі. Иратлар үшін нәрсе ең мүхим. Кімнің де үшін болса яшәу, кімнің де болса үшін ішләу. Міне яныңда хатын қыз, яратқан кішін болмаса, ол иратқа бір нәрсе керек бұл. Дорогие, любимые, самые прекрасные. Ең қадірлеріміз қызлар, туташлар, ханымнар, әнилер, құтлым сізіне, мәхәббәт, бәхет тілейм. Болғаныңыз үшін рахмет, біз сізден башқа бір кім түгіл. Шын, ихлас күңілден исәнлік, саулық, тазалық, байлық, хатын-қыз бәхті, ғайлә бәхті, шүләрегізді дә бик матур итіп шүләрге язсын. Тән сәләмәтлігі, ян тынышлығы, һәм дә инде менә бір қашанда аларның йөзләрінен матур йылмаю бір қашанда китмәсен. Гел матур болып қалсыннар иде алар, яқты болсыннар иде, ашық йөзлі болсыннар иде, қояш кебек балқысыннар иде, һәм аларға мен көптен көп сабырлықтар тілеп қалам. Сіздің қолда біздің жазмышымыз, сіздің қолда біздің келешек, сізді құтлап бүгін ай йылмайыр, сізді құтлап қияш келешек. Оқытушы, табиб, сатушы, шештараш, әлі машина йыртушы, нефтші, түзуші ме, хатын-қызлар, ең көп ішлей тұрған хүнер қайсысы деп сұрасаң, жауап таба алмассың мұғайын. Бүгінде дежурдағы табибларының һәр икіншісі, сатушыларының 80-і, шештарашларының 95%-ы хатын-қыз бит, һәм алар күні бойы іште. Мұндай бәйрәмдә эшләүнең үзенчәлеген ниде күрәләр? Тулырақ Руслан Хуснетдинов.
Роза Жандармова иртәнге сәгать 6-дан автобусының рөле артында башкаладаның кебек автобус йөртүче гүзәл ханымнар бармак белән генә санарлык 15-нче маршрутта 10-нчы ел пассажирлар йөртә. Шулай да эштә узган 8-нче март бөтенләй үзгә. Пассажиры заглядывают, в окошко поздравляют. Терезе аша пассажирлар да кытлый бүләкләр дә бирәләр. Шундый күңеллекен. Кайберәүләр ник син бүген эшлисең дип сорый. Минем өчен эшкә килү бәйрәмгә килү белән бер. Дежурдагы һәр икенче табип та хатын-кыз бүген Казанның беренче номерлы ашыгыч ярдәм күрсәтү пунктының шалтыратулар кабул итү бүлегендә 19 хатын-кыз эшли, әллә артык тәэсирләнәләр диләр. Бүген күпчелек температура күтәрелә дип шалтырата икән. Бәйрәм табыннары да эссез калмый, агуланучылар бар. Ялда юк безнең, бәйрәм дә юк. Безнең өчен обычный көн. Но айрылып тора ул шуның белән һәр вызовка шакыручылар бәйрәм белән котлыйлар, бик рәхәт. Сатучылар арса да талшыкканнарын сиздермей, аюрыша чәчәк белән сәүдә итүчеләр бер көн ел туйдыра бит. Мужчина становится прямо, знаете, ир-егетләр бүгенгә бик җаваплы карый. Күбрәк чәчәк сатып алырга телиләр. Хатын-кыз күңелен яуларга тырышалар. Ике кызым уянган мәлгә чәчәкләр белән ул безне инде каршы алды. Кызлар күңелен бүген артистлар да күрәчәк. Республика театрлары артистлары 8 март дип рольне ташлап кайтып китмей. Камал театрыннан Гөлчәчәк Гайфетдинова өчен дә бәйрәм иртән ә кичкә тамаша. Бәйрәмдә артист кешегә ул эшләү гадәти нәрсә. Безнең белгәнегезчә ял көне дә ул дүшәмбе. Шимбе якшәмбе түгел. Шуңа күрә без аңа күнеккән барсында гадәти кабул итәбез. Бу без эш урынында туры китергән туташ ханымнарның әле кайберләре генә эшчеләр, эшлеклеләр. Бүген дә аларсыз дөнья тоткасыз булуын дәлиллиләр. Руслан Хусынов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа Гасыр каналы. 8 мартта иң яратып бирелә һәм кабул итеп алына торган бүләк ул әлбәттә чәчәк бәйләме. Аны Татарстанга гына бу көннәрдә уртача 30 миллион дана китерәләр. Чит илнекләр дә бар, үзебездә үстерелгәннәре дә. Татарстан эшмәкәрләре соңгы елларда чәчәк үстерергә ярата башлаган икән. Хәбәрчеләребез Апас һәм Түбән Кама теплицаларында булды. Баксаң, монда да хатын-кызларның үзләреннән башка эш бармы икән? Моңа Лейсан Сабирова да инанды. Матурлык биредә ярала. Ләләләрне иркәләп, барлык технологияларны кадыгы үтәп үстерәләр. Кызыл, сарылар, чуарлары, чуклылары. Пианолитный телефоннар күп утырттык. Шулай ук сортларны бер 40-50 төрле сорт утыртканбыздыр. Чөнки киләсе ел өчен планлаштырабыз. Үзе быел менә киләсе шикәлдә нинди сорт үзен ничек күрсәтә. Кыска гомерле матурлыкны үстерү озак вакыт һәм шактый көч таләп итә. Җырдагыча су сибеп кенә булмый. Кышның замхарир суыгында пленка астында гөл бакча ясап кара әле син. Суганын саклыйсы, вакытында утыртасы, ашламасын кертәсе, температурасын тотасы һәм көнендә җыеп аласы. Бер сезонда теплицада 3 миллион данә чәчәк үстерелә. Ләләләрне йомшак хатын-кыз куллары җыя. Якын тирә районнардан да эшче кешеләр җәлеп итәргә туры килә. Һәр елны менә быел үшенче ел рәттән инде килеп анага горка өстендә булшабыз. 10 кеше килдек. Чәчәкләрне үземдә бик яратам, шуңага киләм бер инде. Әллә нинди авыр эш булса килмәсем әле бәлки. Теплицадан ләләләр кибетләргә дә китә. Без быел тюльпаннарга сортировочный линия алдык. Луковицаларын кисә, ничә кирәк шулай итеп санай да һәм бәйләп бирә инде безгә. Мәсәлән, инде клиентлар бар безнең 20 штука заказлар бар, 25 бер букетта. 8 марттан соң биредә шәһәр урамнарын ямьләндерүгә әзерлек башлана. Казан өчен петуния, бегониялар зур түтәлләргә күчәчәк. Вчера вот 400 букет, мы вчера сделали. Камар ягы хатын-кызларына дип бәйрәм символын матур төргәк кәтерәләр. Түбән Камадан 4 мең ләлә якын тирә шәһәрләргә таралачак. Чәчәкләре зограк куандырсын өчен киңәшләр гади. Башлашы надо воду менять, немножко, наверное, сахар еще надо будет, добавлять воду. Матурлык дөньяны коткаруын исәптә тотып, биредә ел әйләнәсе моның өчен шартлар тудыруга әзерләр. Ләйсән Сабирова, Яңа Гасыр каналы. Россиядә 8 мартны беренче тапкыр 1913 елның 3 мартында билгеләп үтәләр. Советлар Союзында рәсми дата буларак ул 1921 елда теркәлә. Һәр районда колхоз, колхозларның 8 март дип аталган елларын өлкәнрәк буын хәтерлидер әле. Шундыйларның берсе 2000 елга кадәр Орча районының Түбән Ата авылында да була. Бүген мондагы ир-егетләр колхозның исеме бетсә дә, җисемен яңартты. Бу хакта тулырак Нияз Рахман. 8 март деген урам, 8 март деген тукталыш, һәм хәтта 8 март деген колхоз да бар. Менә ул Орша районының Түбән Ата авылы. Бердәге хуҗалык 70 еллар дәвамында әлеге исемне йөртә. Монда 8 март вакытларын хәтерлиләр һәм гомман халык бәйрәмен ничек итеп каршы алырга җыена. Бу хакта безнең камералар объективы аша. Корга күмелгән йортларның берсендә яшәүче Камил абый Хөсендинов өчен бу гадәти иртә түгел, кояшыгы белән бергә тора ул. Бәйрәм булышында мунчасында 60 елмый. Ал дикенне бездә бер үзе бер бәйрәм.
хайвандарны қарай, ондары мүншеда мишіне яғып жібәрі. Онда да ешер шеқыландыра шешек тождары қотының хуңылын көрсіні жүйін. Көні де сәбәбі де жетті. 8 марты семін еркен қалқызды ғымыр бұй ешау, юққа ұзмаған оның. Ә, бейрем ұғашынан бейрем шабылсын енді. Әзірек бір сәукөйге шешекләр шерек. Бүгін қоралты құра үртішілері менің қорамақтады көмеді абай. Немене бір іште барсын тұрышқа саға біште, біз енді ауыл халқы шолай біште тұрып, хайуандар янда тұрып, ұл көні болсын, бәдінай хайуандар шықмайды. Бір өзім, бәдіп қатырым жалайды, сіздің бәйрам бүгін. 37 жыл бойы бірге ғұмыр өткен тұрмыш іптәші Фәузи апа мұнша яғып, орамнан іш бітіріп кіруші ерін шелдер ясап қоршы ала, Акамил абай әлі шоққа тұруын дауам ете. Баласы қойттым бе! Бүгін бейрам екен, сен шыбар бейрам екен бұны. Сені шашыға алдым. Әлі музыкал бүлегі де бар. Тон алдыңнан күттай ана қойбірден сүтірәй үлдіз. Фәузия ханым ұл бейрамдығына күтіп тұрмай, жырлаты бешетеді ерін. Бірден жырламыншы жырмай, урамда болса да жырлай. Жырлай-жырлай ханым шоу айттырып. Бейрамдан да қытлайын да, біз әтінансы. Бүгін сағатында өзіңіз әсесіз ма? Өзіміз енді. Альберт абай Ихсанов та бүгін ош бөлмесінде төп күші қатыны қунақтан қойтқанша сауыт саба жырлата. Шөп жейді, тезден ба. Қатыныңа шақ қатсын әлі. 8 март қалқызында ғымыры бұй электрик болып ұшылаған Альберт Ихсанов қатыны қойтышқа тобында құрып қойы. Манты бүшкен шешеклер базыда қам, ауыл көбіна репетиция ғазірлен ауыл. Клубның өзінде жеттаж дұшылары білен қотын қыздарыны бейрен білен құтларға жиналар. Әлігі абы апалар борсыда өз ғұмырлары 8 март қалқызына бағышылаған. Бұ біздің үшін ғады атама түгілдей олар. 8 март қалқызды шырларында біздің ұрта аты жерлігінде бік көп еллар давамында қышқы сабан түй бейремелер өткерілі әтірған еді. Қалқос енді 2000-ші жылдарда оқ бітсе де, оның есімі әлі бүгінде көңілдерінде соқлана. Бүгін кеш бәйрем концертінде жырлары қобаттан ешлік елларын алып қойтыр әлі. Қаршы районынан Нияз Рахман Рамзел Гарипов, Яңағасыр каналы. Қатын-қызның бүтін матурлығы, бүтін көркі она болуда. Бүгін бүлекнің де бүлегін Орша районынан Гүзел Ниғмаджанова ясы өзіне 8 мартқа еріне, Кукмара егітіне, туған күніне бәби олып қойты. Бейремге Татарстанда дүнияға келген сабыяларыны қы, бүгін шул оңайдан Кукмара районының бүтін манзара саулы күрлей. Нешік 8 март ғойлі бейремені әуірілгені тұрында, Айгіл Бәдірі Динова. Натурам, рахмет сен асын дезор бүрек үшін 8 мартына тілі. Динар Ғыбайдулинның бүгін туған күні тұрмыш іптәші аңа дүниядағы ең қиыметлі бөлек екінші ұл алып қайтты. Изначально күткенік ояқырына деп, 22 мартларға деп келгенік плановый осмотрға. Ертелен қолдырып кеттім дән саат 7-ші ортада өзім кеттім үшке. Әнішек білдіңіз? Телефонда, WhatsApp-та сообщение, то есть бірдігіне сөз радиола дейді. Олары Данияр ғойләді енді екінші малай, оның қатын қызлар бәйрәмінде туғанына сүйінегіне ешәне. Бік яқшы қарым, шынки башта 23 февраль өзінің бәйрәмі бұла, қайым 8 мартыны да өзіне иқтибарын көбірек алатырған бұладыр дейді өмітленеміз енді. Ғайлы башлығы Динарының әнесі мұңа инанған енді. Өзі де олын 8 мартта тапқан бет. Бұ көресен ғайлы традициясын әйләніп бара. Икілеті бейрем енді бара. Өзімді де құтлылар. Ой, ол болады. Міне бүгін құтлағанда да ағын туғанлар. Үшілеті бейрем шекілді болды бүгін 8 март. Бәбей туған күн. Ұлым туған күн. Ең мұхимы қойшан туы түгіл әкімнен болуы дейді табиблар. Қойсы күнде тусалар да бүтінісіне де тозалық, тынышлық, бәхет тілеп. Тілейбіз енді, бізді өзімізді бек шат, балалар дүнияға келгенге, біз аларға ебдам еткенге. Гүзелге шоған, үшінші бал алып қойту мүмкінлігін де кері қоқмай ол, не дейсенде әне бұлу бәхет екен. Айгүл Бәдірдинова, Андерсен Тальцев, Яңағасыр каналы. Қатынлар ерлеріне бәби бөлек ете, ерлер юрт мәшәқәтлерін өз үстіне ала, ертенге, түшке, кешке ашларына бүгін күшілі зотлар әзірлей, әуларының ашсы ұсталықлары сұқланырлық, нәқ бұл ялларда плите ортына басашақ ерлегітлер үшін, Өйзат Шаймарданов мақсус рәуіште Қазан ресторанларының бірсінде ашсы ұстасы білен бірлікті міне деген ризық тапшырды. Көп күні ерлерінің 8 март күні бәйрем уақыты нақ мына шулай фартук киіп, кухня янында ұзан. Чүнкі оларның сүйген ярларының түп тілегі ерлері өзлеріне тәмлі ризық пішіру. Қазір міне бізге Антон бір уақытта ғады қам, шул уақытта бік тәмлі болған ризық пішірәшек. Ол да болса үрдек бұты. Девушку можно удивить утиной ножкой, приготовленной с необычным гарниром, с необычным соусом. Үрдек бұтын әзірлеу қатлаулы түгіл. Оны ешілшелер білен пішірерге қойған ұрады, мүк жилеге бал хам шәрәп білен соус ясарға, хам батат білен селдері томырына бұламы ғазірлерге керек.
40 минут узда, хам мне урдек бутуда эзер. Без хазер инжо оплосем, она дрюсите бизеп, кишиге, халака, топшурага, кирек. Мы еще не берде булама, хам соусанан эзер, сарларна мин, узем, шигендер пудроса блян. Әммәне үрдәк бұта әзір гүзел затыбызның күңілінә дә ол хуш келді. Сегізінші мартқа үрдәк бұты ит қос пішіріген мүмкін шылық вақытта эксперимент ясап, яңа аш әзірлерге бола. Иң мұхимы яраты пішіріге керек. Атын қыздар 8-ші мартқа нәрседен ауыз итерге ярыта дегенде, мұнда түгел ғана жауап ел. Узбек плауы тілер едім. Бы хотела, чтобы он мне приготовил кофе вечером. А мне уже папа приготовил блины. Иң мөһиме иғтибар болсын дей гүзәл затларыбыз. Аларны татлы тәғәмнәр белән сыйлау шуның ашық мисалы. Айза Шаймарданов, Александр Лабанов, Яңа Ғасыр каналы. Элегелектән фотомодельләр матурлык эталоны булып санала. Беренче шундый туташлар 19-нчы гасырда Францияда барлыкка килә, Россиядә бу һөнәр совет чорында гына популярлаша башлый. Казанда исә республика модельләр йорты 70-нчы еллар ахырында көнкүреш хезмәт күрсәтү министрлыгына караган була. Аның беренче модельләрнең берсе Изольда Сахарова советлар вакытында эш шартлары, хезмәт хакы һәм аларга карата булган мөнәсәбәт турында сөйләде. Әлеге рольдә Айгел Бадретдинова да үзен сынап карады. Прошитый вручную телесный ткань. Кинода гына ул шулай матур. Модель бизнеса чынлыкта исә зур хезмәт. Шуңа да карамастан ул вакытта әле икенче курс студенты Изольда өчен республика модельләр йортына эләгү могҗизага тиң була. В магазинах достаточно сложно было. Кибетләрдә кием аз иде, ә модельләр шундый матур киенә. Шуңа кызыктым. Кай вакыт костюмнарны үзебезгә дә алырга рөхсәт итәләр иде. Канат стилиндәге менә шушындый җиңнәр, клёш итәкләр 70-нче еллар ахыры модасы шундый. Ул вакытта әле подиум дип тә аталмаган менә шушындый агач идәннәрдә манекенче кызлар чыгыш ясый. Аларны шулай дип атыйлар. Төп игътибар бездә түгел, ә киемдә иде ди элекеге манекенче кыз. Ул вакытта Казандагы фабрика җитәкчеләренә тегү өчен эскизлар кирәк булган. Мода күрсәтү дә әле показ дип аталмый, киңәшмә һәм семинар дип йөрткәннәр. Менә шушылай җитди рәвештә үтә торган чарага гади халыкта җиңел сәнәгать предприятиеләре вәкилләре дә җыела. Ә махсус сәнәгать советы исә кием дизайнын раслый. Кайсысындыр инкар итә, кайсысы өчендер тавыш бирә. Ткани добротные. Платьев, наверное, я запомнила в первый такой... Иң истә калган күлмәкләрнең берсе менә шушы туй күлмәге. Ул шигуле бик матур иде. Шын сәнәгать әсәре. Легким движением руки брюки превращаются. Көлген шоқларда, орып, йығылған шоқларда болды, дей Қазанның бірінші манекеншісі. Мен ақалса, бик яқшы. Йоқ, мен мұнан әзетірге керек. Манекенші болу жеңілерден түгіл. Қой вақытта қызлар махсус цехларда менә шушындай өстәлләрдә 3-4 сәгать басып торалар. Аларның үлчәүләрен алалар. Күлмәкләре буйсынга туры киләме, юкмы икәнен тикшерәләр. Көннәрдән бер көнне манекенче түзми, аңын югалта. Эш хакы да зур булмый манекенче кызларның. 80-нче еллар башында уртача стипендия 40 сум булса, айлык хезмәт хакы да шуның тирәсе. Әмма университетта белем алучы кызлар өчен анысы да җитәрлек. Икенче мәсьәлә уку йортында модель булып йөргәнне сөйләмәскә тырышканнар. Шуңа карамастан, мода һәм гүзәллеккә тугры булып каласыңнан хореограф Казанда оешкан Лик мода театрының сәнгать җитәкчесе булып та эшли. Бүген Мисс Татарстан иҗтимагый оешмасы җитәкчесе. Гүзәллек һәр вакыт җиңә ди. Айгүл Бәдретдинова, Андресен Тальцев, Рәмзин Гарипов, Игорь Романов, Яңа Ғасыр каналы. Кыска ите, киң шалбарлар, шешекле күлмәкләр, хатын-кыз табиғаты шундай ул матур киенергә ярата. Әлегелектән туташ ханымнар модага ияргән, совет заманында киен фасоннарын махсус журналлардан да карап теккәннәр. Хәзер нинди киен популяр соң? Быйылгы яз трендлары турында Фәйрүзә Мәҗитова белеште. Теге әйтек шушы журналлардан карап. Крестьянка журналы, работница. Халисе Вәлиәхмәтова совет чоры кешесе. Ул яшь вакытта популярлык казанган мода журналлары да, ул заманның киім салымы да хәзерге музей экспонатлары. Иуш көнне монда туфли тыгып, менә шулай итеп тыгасың да, аннан соң кунакка килсәң или театрга кирсәң, моны салырга була иде. Чехословакия аяк киеме, Аврора дип аталучы Венгрия туфлилары, күн үз киемнәре, совет заманының үз законнары. 80-нче елларда менә шундый бөкләнгән якалы кремплин тукымадан теккән күлмәк пәлтәләр модага килеп керә. Ул чакта кызыл төс бик популяр булган.
әмінен 60-шы иларда модаға мини-итеклер келіп кірген. Оны ешлер де үлкен ханымнарда кеген. Ә 90-шы иларда қотын-қызлар джинса шолбарларға көше. Оннан соң тұра бара оның куртқыларын итеклерін де тігіп киелер. Әлігі мода бүгінгәше популяр. Ушақта хәрбір қотын-қыз дерлік өзіне көлмек тігіп кие білген. Шитил модасына иергенлер. Ешқына туташ ханымнар яратқан кинофильмнар актерларына ұқшарға тырышқан. Әйтик служебный романдағы Верочка ол ғасырның мода символы. Людмила Прокофьева исә киімне алыштырып, қотын-қызның ішкі дүниесі өзгеруге бір мисал. Делайте, что вам говорят. Все в себя. Все в себя? Так. И пошла на меня свободной походкой. Нога от бедра свободная пошла. Кинолар да өзгәре, мода да. Бүгінгі күн қодағында табиғилық. Бұл бізенуге де қоғыла, шешке де. Бүдірі шешілер біздің модадан түшіп қалды. Әзір табиғи шынды дұлқын, жиңіл, дұлқынлы шешілер мода да. Әміне кейім салымда керісінші. Зәңгер, шамаха кебі қышқырып тұрған түсілерге үстінлік беріле. Тут нет какой-то определенной длины, потому что... Былғы язда мини-да, макси-да актуал болып қала фасондарының иріклілері, әйек киіміне келгенде түрлі ошық түсілер күн қодағында. Оқылға қарап ұзатсалар да, киімге қарап қоршалалар. Келешілі киім қотын-қызны бізі, әматурлық әр шақ модыда. Эрюзе Мәжитова, Марат Зайдулин, Яғағастыр каналы. Қадырлап өстірген мен сенің жемешің бүгін әркім бейрем білен, ең бірінші шырата өзін қадырлап өстірген әнесін құтлый. Енді бұй жетсек те біз олар үшін хоман сабайлар. Біздің қызметкерлер де бүгін ең жылы көңіл түрінден шыққан сөздерін дүниедағы ең ғазиз кішілеріне жеткерді. Экраннар оша. 36 жылдық әне мені 8 март күнінде күндізгі сағат 1-де тудырған. Қазіргі күндерде де ол мені түшке ашты тұрып жібере. Ол мені үйден іштен қайтқаш үйде қоршылай. Менің әнем Зәңгәр күзлі, бідіре шешілі еді. Ол шыл қадар оңған қатын қызы еді, ол шыл қадар шешілдер еді. Бізге әнелер әзірек қырысырақты тәрбиеді берді ол. Әмі бұл қырыс тәрбие біздің тұрмышта қар уақыт нендегіне сынау болмасын, барысында женгіл өтерге ердем етім. Менің әнем, мен тіптом ашашым. Қызым, бүгін сенкің ұрамда еді, салқын болмады ма, қойтырғасыңға қалғансың. Қоршы алушы бар ма деп гіл қойғартып тұра. Енді лайықлы елда, көптен лайықлы елда болуына қорамастан, әне елі менің қаманда физик күнігілер есі спортпен шығырлені. Әне бізді мені екі баланы бір өзі тәрбейлі өстірді, өзі әнегіне түгіл әти вазифасында да болды. Менің әнем ұқытушы, қам біз үш қыз, үші бізді анарда ұқыдық, ләкен әне қар ұқыт айтты, менің мәктепте қызларым үйік деді. Менің әне бек сабыр, бек ердемшіл кіші, қам әлігі сифатларға бізді кішкінеден өзі үйретті. Кішкене уақыттан әне білен ұқшорға пішіріге яратайды. Ол бізді мені пироклар пішіріге үйретейді, қомыр ризықларын пішіріге. Мен әнші еш болуға қарамастан, мен қойда еріп нішілеуіме қарамастан, мен оның үшін бар-бір сабай болып қалам. Мені әненің қадірі шындадыр да ол қамма біз үшін. Ертен тұрғаш, әне мені кіріп ұятқаншы, ятам. Тұрмайым орынымнан. Шүнке ол келіп, бала шоқтан ол келіп, қызым, бәбейім тұр деп ұятайды. Менің әне егізек сыңары еді қам ғадетті, ана олда бүтін күші бұтыйды, лекен мен бір қойшында бұтамадым, мен аны тауышындан ойыра қам танып алайдым. Менің әне ғымыр бойы бағалар бақшасында тәрбиеші болып ұшыледі. Біз сіңімнен шойырдып қынайта біз енді ғымыр бойы сенің бағалар бақшасы мұхитінде өстік деп. Әнелі үрт ол нұрлы үрт, міне шол нұр болғанға біз обайым Шелебіл көсінден, мен Қозаннан, опам Шолдан ұшқынып туған негізге нұрлы үртқа қойтабыз дайынды. Менің әнеем дүниедағы ең қина қатын қызларының бірісі. Біз әні бір қошанда фотоға түшіре алмаймыз, бірер нешек үшіроқлы электр алсақ қына. Менің әне ол бек қиялы кіші, ол мұңсы болғанда, еш отланғанда, жырлап жіберге де мүмкін, шылай тұрмыш ярат үшен болып, ұзақ еллар яшауын тілейм. Әне ол мені бүтін дүния. Менің дүния мені ол әне. Мен әні бек нық яратам, қам әнесіңа зұр рахмет. Бейрен білен құтлалар арасында өзіншелікле тәбрікләулер бек көп. Камал театры артистлары да мақсус видео мүрежіғат орнаштырған актерлар Туфан Миннулиннің «Жан кисәккәйім» спектаклінен үзік оқи. Оның қайбір мезгілдерін сізге де тәқдим етеміз. Қайынларының алғансың сен ақылығын, шық тамшысының алғансың бақылығын, зәңгәр шешекінің түсләрі көзіңді, Алсу шешек алсулығы езіңді, Юкелерінің зифалығы бойында, Қошларыңның қоралығы мұйылдан, Юзлеріңді балқы бойны ай нұры, Сен бұ жерінің ең гүзәлі матуры.
Бүгінгі мен ашымды яңалықлар еді. Барлық гүзі зотларыбызны 8 март қолығыра қуатын қыздар күні білен құттайым. Оңыштар сізге әм бәқітлі болғыз. Огромный ассортимент портьерных тканей, постоянное обновление коллекции, портьерный салон «Феерия». Я пойду на выборы президента, потому что я гражданин. И мы вместе несем ответственность за будущее нашей страны, за будущее наших детей, за наших близких. Компании «Таиф» поздравляет милых дам с Международным женским днем. В «Канавто» каждый новый клиент сервиса получает сертификат на 10 тысяч рублей. До 31 марта приезжай, получай сертификат и оплачивай им сервисное обслуживание своего авто. Подробнее по телефону 230-30-30. Сенсация! Спешите видеть 16 марта открытие Казанского цирка с зажигательной цирковой программой «Фиеста». А ты готов сделать свой выбор? Я уже выбрал. «Шкода». Только в марте. У официального дилера «Шкода» транстехсервис «Октавия» за 847 тысяч рублей. «Рапид» за 629 тысяч рублей. На Даурской 18 и на проспекте Победы 194. tds.ru. Журнал «Теле7». Откройте свои счастливые страницы. Свежий номер уже в продаже. Белкада йозғы тренд. Пәлтелерінің еңа коллекциясы. Бортик март айында 5000 сумнан баштап сату алығыз. Белка, Татарстан жиде. Событие года. Первый всероссийский фестиваль татаро-башкирской эстрады «Дуслак Купере». Пенза, Ульяновск, Самара, Оренбург, Стерлитамак, Уфа, Екатеринбург, Тюмень, Челябинск, Казань. Фестиваль «Дуслак Купере». Звезды татаро-башкирской эстрады. Туфан Миңнуллин есіміндегі Түвен Камы театры 13 марттан Камал театрында. Гузель Уразова һәм Илдар Хакимов. 6 март Оренбург, 11 Самара, 12 Тольятти, 15 Кузнец, 16 Пенза, 17 Саратов, 31 март Ульян, 1 апрель Казан. 6 апрель Тинчурин театры. Бары бір гіне күн, оршалылар қыздыра. Габдельфет Сафин, Рустам Закиров, Ойдар Фейзрахманов, Гүлзада Сафиулина, Нурзаде, Ильнас Бах, Гузель Идрисова, Ильнас Гарипов, Дарит Низамиев, Орша Узышеннері. Сәлеметсіз, құрметлі телевизор қараушылар. Эфир өз үшін қауатырышы білен дауам еті. Топшуырбыз башында сізінің үшін файдалы мәхілмет. Қауатырышын айғанашысы жиылмалы жиғаз жетіштіруші Daniel Master компаниясы. 8 март білен құтлы қамышылың айдан 20% тошлама біле кеті. Daniel Master. Қозан бастан орамы 23-ші үрт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода сервисы мәхілмәті бойынша, күн якын шығышта, бүгілме бауылы осына қайда құяшылы, температура 9 градус алтын. Түн якын шығышта түбән қам ақтаны шыла бұғада ем түшімнер көтілмей. 10 градус түн яқта. Мензелі әгірші Мензелевскеда ояз күн көтілі, температура 8 градус суық. Түн якын батышта орша көкмара балташта ояз қайым ем түшімсіз, температура 9 градус. Күн якын батышта бұлғар бош өпірәліде шулай құяшылы болашақ. Температура 9 градус алқын. Өзекте шестай нұрла тоқсубайда ояз күн көтіле, ем түшкінер болмай. Температура 11 градус. Алды әкінерді көкіне бұлытлар көтілешақ. Лекен шулай оқ ем түшінсіз. Башқылабыз Қазанда да ояз күн көтіле, ем түшкінер болмай. Температура 9 градустан 11 градусқа қадар салқын. Түн яқтан толғын жел. Атмосфера басымы түркіміш бағынасының 757 мм-інде шкелейді. Қауының шауыштырмаш адамалығы 70%. Жерінің магнит қыртыныш. Сізнің үшін тағын бір файдалы мәхлімет. Тотар Утар рестораны 19-ші ғасырының архитектур хайкәлі бинасында орнашқан. Бірді милли ризықлардан ауыз етіп, қолы қынырлері көргізмесін қорап, ұмайлы қынақынаға орнашып бұла. Тотар Утары өзі милли, өзі заманша қынақшылық. Татарская усадьба служит примером высокой татарской кухни по старинным рецептам. Только здесь подаются блюда из настоящей дровяной печи. Татарская усадьба – национальное гостеприимство в современном воплощении.